Қарағандыда жылыту маусымы 30 қыркүйекте басталады. Қарағанды қаласының әкімдігінде арнайы комиссия отырыс өтті. Қарағанды облысында жылыту маусымына дайындық және оны өткізу қағидаларын басшылыққа ала отырып, жылыту маусымының басталу күні анықталды. Бұл 2022 жылғы 30 қыркүйек. Қала әкімі Ермағанбет Бөлекбаев жылу электроорталығы 1, жылу электроорталығы 3 жылу желілері мен станцияларды іске қосу алдындағы жұмыстардың іс-шаралары жоспарын іске асыруға кірісуді, циркуляциялық режим орнатуды тапсырды. 28 қыркүйектен бастап бірінші кезекте жылумен жабдықтау әлеуметтік мәдени тұрмыстық нысандарда, яғни ауруханаларда, балабақшаларда, мектептерде іске қосылатын болады. Тұтынушылардың орталық жылумен жабдықтауға қосу кезең-кезеңімен жүргізілетін болады. Тұрғын үйлерді қосу, пәтер иелері кооперативі, мүлік иелерінің бірлестіктері және жай серіктестер өтінімдері бойынша жүзеге асырылады.